Қысқа арнап 4 түрлі жемістен өте дәмді ассорти компот жабамыз. Барлық жемістерімізді жуып дайындап алдық, және де банкаларымызды стерилеп қоямыз. Сонымен өрік, алма барлығын осылайша 4 бөлікке бөліп, ортасындағы тастарын алып тастадым. Әрбір 3 литр банкаға 100 граммнан әрбір жемістерін салып шығамыз. Сливадан да әр банкаға 3 данадан салдым. Нектаринді қаласаңыз осылай бөліп салыңыз, болмаса сол күйі салып жабуға да болады. Мінекей осымен біздің банкаларымыз осындай болып дайын болады, және де қайнап тұрған суды үстінен құйып, қақпағын жауып 10 минутқа қалдырамыз. 10 минуттан соң суын жаңағы кастрюлімізге қайта құйып алып қайнататын боламыз. Сол орайда суымыз қайнағанша біздің банканың үстінен жаңағы жалбызды саламыз. Әрбір банкаға 300 граммнан шекер салып шығатын боламыз. Осылайша біздің суымыз да қайнап дайын болды. Дайын болған соң жаңағы банкаларымыздың үстіне толтырып құйып шығатын боламыз. Қолымызды абайлаймыз. Осылайша біздің банкаларымызды жауып тастауға болады. Арнайы банка жапқышпен жақсылап бекітеміз. Және де бекітіп болған соң банканың толық жабылған тексеру үшін, түбіндегі қантын еріту үшін осылай 1-2 аунап шайқап аламыз. Осымен біздің мохито компотымыз дайын. Қалың етіп орып, 1-2 тәулікке қалдырамыз. Сіздер де жасап көріңіздер. Ас болсын!